Хабарымыз жалғастырамыз. Балықтардың уылдырық шашу кезеңінде табиғат заңнамасын бұзудың 36 дерегі тіркелген. 717 000 теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Сондай-ақ 13 балық аулау құралы, 3 қайық, 150 келі балықтар тіркелген. Мамандар қазіргі уақытта балық аулауға рұқсат берілгендігін айтты. Павлодар облысының барлық балық шаруашылығы су қоймаларында 15 сәуір мен 30 мамыр аралығында балық аулауға тыйым салынды. Осы аралықта балық шаруашылығы су айдындарында кез келген аулау құралымен балық аулауға, катерлер, моторлы қайық пен өзге де жүзу құралдарымен жүруге тыйым салынды. Жалпы заң бұзушылық жылдағымен салыстырғанда аз болса да бірқатар фактілер тіркелген. Қазір уақытта тыйым балық аулауға рұқсат етілген. Осы тим салған кезде біздің инспекциясын тарапынан 36 материал салынды. Оның ішінде 3 қайық алынған болатын. Заңсыз балық көлемі жалпы 150 килограмм болды. Сонымен қатар балықтардың уылдырық шашуына жағдай жасау мақсатында су көлігінің қозғалысына шектеу қойылды. Тек 29 жеке тұлғаға рұқсат етілген. Жалпы жыл басынан бері балық аулауға қатысты табиғат заңнамасын бұзу бойынша 144 хаттама толтырылған. Оның 16-сы сотқа жолданды. Ал балықтардың уылдырық шашу маусымы кезеңінде таза су айдындары акциясы да өткізілді. Табиғат қорғау акциясы өткізілген болатын. Бұл таза су айдындары су акциясының барысында бізбен жалпы 2 километрден аста заңсыз салынған аулар судан алынған болатын. Акцияға арнайы және жоғары оқу орындарының студенттері, қоғамдық ұйым, жергілікті атқарушы органдар мен өзге де мемлекеттік органдардың өкілдері атсалысқан. Акция аясында балық шаруашылығына тиесілі су тоғандарында қараусыз қалған ауларды жинау, жағажайларды тұрмыстық қалдықтардан тазарту шаралары жүргізілген. Шараға 65 адам, 27 техника атсалысқан. Жанасыл Серікбол, Юрий Велевский, Ертіс ақпарат.